Коронавирус, нет, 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 коронавирус, нет, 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 коронавирус жақындама жолыма. Нақты бір жұмысты көрсетіп, сіздерге қалай жұмыс істейді, қанша табамыз деген сияқты сондай бір видео болмақшы. Онлайнды басамыз, болды, мына бірден біз картада тұрмыз қазір. 105 заказды жасап үлгерсең, мына жерде көрсетілген қазір $530 табасың деп гарантия беріп тұр. Мына жерде 105 заказын жасап бітірген бойда жалпы табыс көлемі қанша болатынын көреміз. Нақты 3 күннің ішінде қанша ақша табуға болатындығы. Дәл қазіргі сәтте Америка бойынша төтенше жағдайлар жарияланды. Қазақстандағыдай. Мектептер мен балабақшалардың жұмыстары уақытша тоқтатылды. Жоғарғы оқу орындарында оқу жүйесі онлайн жүйеге өтті. Енді бұл кімге болса да оңайға соғып жатқан жоқ. Қарапайым халықтан бастап кәсіпкерлерге барлығы зардап шегуде. Енді не де болса біздің дәл қазіргі сәтте қолымыздан келетін нәрсе ол сабырлық танытып, барынша сақтық шараларды қолдану керек. Енді осы дүрбелеңнің айналасында қазір көптеген ірі компаниялардың барлығы зардап шегуде. Ол жаңағы туризм саласында болсын, қонақ үйлер, жоспарланған іс-шаралардың барлығы кейінге қалдырылып жатыр. Ауқымды ірі жаңағындай жобалардың барлығын бізде бір айға шегеріп жатса, бұларда күзге дейін, қыркүйек айына дейін одан ары қарай да созып жатқан іс-шаралар бар. Ал кейбір бизнестің түрлері керісінше жаңа бір қарқын алып, көптеген табысқа кеңелуде. Ол әрине онлайн жүйеде тұрған бизнестер, себебі барынша адамдар үйде отырған кезде барынша онлайн қызметтерді қолдануға тырысады. Ол деген жаңағыдай Netflix сияқты сондай бір онлайн жүйеде қалыптасқан бизнестің түрлері өте бір жақсы қарқын алуда. Солардың бірімен мен бүгін сіздерді таныстырам, көрсетем. Маған жекеме көптеген адамдар осы жұмысқа қатысты сұрақтар қояды. Мен дайректімді көміп тастаған десем де болады, жұмыспен, осындай неше түрлі сұрақтармен. Сондықтан да барлықтарыңызға бірден тағы да басқа да видеоларым бар жұмысқа қатысты. Енді осы бүгін нақты бір жұмысты көрсетіп, сіздерге қалай жұмыс істейді, қанша табамыз деген сияқты сондай бір видео болмақшы. Ал бұған маған бүгін менің досым көмектеседі. Осындағы өзі бұл компанияда біршама уақыт жұмыс жасайды. Жалпы табысы да жаман емес. Демалыс күндері ғана істеймін деп айтады. Бірақ егерде одан да көп істейтін болсаң, ақшаны көбірек те таба беруге болады дейді. Осы жұма күнінен бастап жексенбі күн кешке дейін жасаймын дейді. Шамамен $1000, $900,000 айналасында табам дейді 3 күннің ішінде. Бірақ өзі видеоға түсуге келісімін бермеді әрине. Білмеймін, енді әркімнің өз еркі ғой, тыныш қана жүрейік дейді. Сондықтан да маған қазір өзінің платформасында жұмыс істеуге мүмкіндік беріп жатыр. Ендеше жұмысымызды бастайық, ақша табайық. шақырып еді жаңа. Жүрсе, брат. Ары бері өзім айдап жүрмін, просто заказдарын жасай бересің. Түсінге отқан жоқ қой, осы районда жүресің ғой? Иә, осы райондамын ғой. Қандайсың ғой ішті? Бұл жүйе онлайн дедік қой, жаңа кәдімгі приложение жазып аласыз. Компанияның аты Postmates деп аталады. Қазір біз бағдарламасын жазып алдық.
кіресің, мына go online дейді. Онлайнды басамыз, болды. Мына бірден біз картада тұрмыз қазір. Қазір сағат бізде 11-ден 1 минут кетті. Мынау 8 тапсырысты сағат 1-ден 30 кеткенге дейін жасап үлгерсек, бізге $60 табамыз. Осы уақыт аралығында егер 8 заказды жасап үлгерсек. Үлгеретін шығармыз, мүмкін үлгермеспіз. Енді досымның айтуы бойынша, ол жаңа жұмысты демалыс күндері ғана істеймін деді ғой. Пятницадан бастап вторникке дейін арнайы сондай бағдарлама, акция дейма, промоушн деп аталады. Сондай дүние бар. Мысалға, пятницадан бастап вторникке дейін 105 заказды жасап үлгерсең, мына жерде көрсетілген, қазір $530 табасың деп гарантия беріп тұр мына жерде. Егерде 105 заказды жасап, бірақ $530-дан аз тауып қойсаң, саған разницасын жібереді бұл компания. Яғни $400 тапсаң, саған $130 разницасын жібереді. 105 заказды жасап біткен бойда бірден. Соны енді мен пятница күні сүруім керек тұғын бұл видеоны. Маған енді жұмыс жасайын, маған кедергі келтірме, ақша табу керек деген сияқты сондай бір өтініштерін білдірген соң қатты олай мазасын алмайын дедім. Мен былай келістік, сол осы жексенбі күні, бүгін жексенбі күні сен бір шама заказдарын қалдырып қой, мен өзім қасыңда отырып, соны түсіріп, мен бітіруге тырысайын дедім да. Енді бүгінгі уақытта сол пятницадан бері бұл жігіт 70, мына көрініп тұрма, 76 заказ жасап тастаған екен. Енді бізге ар жағында 105-ке дейін кішкене қалыпты, бір 28 ба қанша? 29. Енді 29 заказды жасап үлгереміз деп ойлаймын. Жалпы көріп отқандарыңыздай, мынау қараңыздар, иә? Мына 105, 530, 76 заказға осы уақытқа дейін 2 күннің ішінде, қазір табысын қалай көруге болады? 2 күннің ішінде қанша табыс тапқанын көруге болады негізі қазір. Міне офлайн шығу керек екен. Так, міне 2 күннің ішінде $537 тапқан екен. 105 заказын жасап бітірген бойда жалпы табыс көлемі қанша болатынын көреміз. Сосын ары қарай белгілі болады. Нақты 3 күннің ішінде қанша ақша табуға болатындығы. Енді қазіргі сәтте тапсырыс түскен жоқ. Мүмкін мен дұрыс емес жерде тұрмын ба, білмеймін қазір. Сәл жүріп көрейік. Жалпы жұмысқа қатысты айтарым, алып бара жатқан ондай еш қиындығы жоқ, мұрын қанайтын жұмыс емес. Мына бірінші тапсырыс келіп жатыр, мына 7-Eleven деген бұл андай өзің барып заказ бересің, іздеп жүресің, кәдімгі супермаркет сияқты магазин ғой, кішігірім. Бұл мынау өте алыс жаққа беріп жатыр, бұны алмаймыз, себебі пляж жаққа қарай барасың. Бізге барынша жақын жерде орналасқан заказдарды алу керек. Жаңағындай алыс заказдарды жасап жүріп, сен үлгермей қалуың мүмкінсің. Жаңағындай орташа заказдарды жасап тез бітіріп тастау керек болады. Достар, мені бірінші тапсырыс келіп түсіп жатыр. Мына қарасаңыздар, акцепт дегенді басып заказды қабылдаймыз. Мына жерге жақын жерге екен. Бірінші заказды қабылдадық. Так, мына біз тұрған жер. Бүйтіп картамен бүйтіп барып, мына жерден бар алып кету керек болады. Әлі 0, көріп тұрғандарыңыздай, сағат 11-ден 34 минут кетті. Бір заказды шамамен жарты сағат күттігі. Бұл дегеніміз өте ұзақ негізі. Мына жерде клиенттің аты, жөні жазылады, және заказдың номері жазылады. Барасында сұрап номерді айтып, немесе клиенттің атын айтып алып кетесің деп жазып қойған екен.
ресторанға келдік. Тағы да міне заказды әлі алып кеткен жоқпыз, бірақ басқа жерден тағы да тапсырыс беріп жатыр екен. Көрейік қазір. Қабылдап қойық. Postmates 597. Thank you. Дайма клиентке кеп қалдық. 547-ші үй. Хавиер деген жігіт екен. Келе жатыр ғой деймін, анау отыр. Javier? Yeah. How's it going, man? Well, Enjoy. perfect. Have a good day. Кетті, заказын алды. Біз мына жерде swipe to complete деген кнопканы басамыз, swipe жасаймыз. Сөйтеміз де жаңағы түскен заказға барамыз енді. Міне көрдіңіздер ғой. Артынан бұл тағы да біреуін қосты міне. Бір заказ қосылды дейді. Оны көре аламыз, қайда баратынын да бірден. Екеуі жолшыбай. Көбіне бір жолда болады барлығы. Жаңа көрдіңіздер ғой, артынан үшіншісін қосып берді. Үшінші тапсырыс. Бір қызығы бұл жерде қазір екі тапсырысты да бір жерден алып кетеміз. Көрдіңіздер ғой. Нөмірі барлығы жазылған 395 пен 397. Керемет қабілеттерді талап етпейтін жұмыс. Кәдімгі мынау такси қызметі сияқты. Бардың, алып кеттің, бердің, болды. Барлық жұмыстың бұл жерде жаңағы талаптар сол. Сондықтан да еш қиындығы жоқ. Кәдімгі мектеп оқушысы жасай алатын жұмыс десек те болады. Қазір кеп қалдық. Келіп қалдық. Біреу дайын, екіншісі бір 2-3 минутта дайын болады дейді. Күтеміз. Қандай жалпы ішкі бұл жақтың кафелері қандай. Байқасаңыздар, адам жоқ. Барлығы сол коронавирустың себебінен. Мына кафеден шықтық, өздеріңіз көргендей, жаңағы ішін көрсеттім ғой сіздерге. Екі заказды алып шықтық міне. Жаңағы екі заказ дайын, екіншісі дайын болды, бірден алдына шықтым. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай екі пакет. Нөмерлер жазылады, міне 397, 395. Барлығы керемет ұйымдастырылған. Көрдіңіздер ғой мына пакеттерінде, приложениедағы номерлері барлығы жоғарғы деңгейде қалыпқа жаңағыдай жүйеге келтіріліп қойған. Адам шатаспау үшін сондай барлығын оңай қылып жасаған. Клиентке келіп қалған кезде осындай тағы да басқа да жаңа тапсырыстар түсе бастайды. Қарап, нақтылап, алыс па, жақын ба екенін анықтап, заказды қабылдаймыз. Осылай ойнап күліп жүріп жасай бересің бұл жұмысты. Charlie? Yeah. How's it going, man? Good. Good. Thanks. Appreciate it. Have a good day. Екінші жаңағы айлана мына бірінші тапсырысты тастаған жоқпыз жаңағы. Бірақ бізде оны тастамас бұрын басқа жаңа көрдіңіздер ғой. Басқа тапсырысымыз бар, соны алып кету керек. Міне жаңағы америкалықтың үйі. Осындай үйлерде тұрады жалпы. Америка
Енді небоскребтар, сондай үлкен ұзын ғимараттар баршылық бұл жақта, бірақ дәл Калифорния штатында мынадай екі этажды үйлер өте көп. Бір этажды, орысша айтқанда одноэтажная Америка дейді ғой, естігендеріңіз бар шығар. Жалпы осы Калифорнияға қатысты айтылатын тіркес деп айтсақ та болады. Қазір мына жерден светофор жоқ екен, осылай үйлердің арасымен зу етіп өте шығамыз. Көріңіздер, осындай барлық жерлерді көріңіздер. Америка қалай қандай гүлдер бүршік жарып жатыр. Бізде көктем, жаздың өзі осылай, қыстың өзі осылай жаз сияқты өтіп, қар жаумайды себебі. Енді қазір мына 4-ші тапсырысты тастаймыз. Байқасаңыздар, бағана бірінші тапсырысты сағат 11:30-ның кезінде алдым, шамамен. Осы жарты сағаттың көлемінде қазір 4-ші тапсырысты бара жатырмын. Бұл біз қазір қай районда жүрмін айтайын ба? Біз қазір Санта-Моника деген районда жүрміз. Бұл Лос-Анджелестің батыс бөлігі. Бұл жақта кішкене әл-ауқаты жақсырақ, сондай бақуатты адамдар өмір сүреді. Мына клиенттің үйі. Мына пожарныйлар. Осылай қала бойынша бір төтенше жағдайлар орын алса, бір сондай бір жағдайларға осылай бірден шығуға дайын отырады. Кез келген жағдайда, мысалға, пожарныларға қатысты айтып отқаным, жаңағыдай бір нелер орын алса, қауіпті бір соларға бірінші көмекке пожарнылар, скорый және де полиция қызметкерлері үшеуінің қайсысы жақын жерде орналасады, солар бірден бара береді. Әуенімді тыңдар, көздеріңді мұң бар, жаным демнейтін, жанып сөнбейтін кім бар? Сөзетіңді жандар, жарылатар қан бар, естигенімді арманға сенген жандар. Айт дегеніңді айтып беремін, биле десең де билеп көремін, осындай күйде тосылмай биле кәне. Айт дегеніңді айтып беремін, биле десең де билеп көремін, осындай күйде тосылмай биле кәне. 7-ші заказ түсіп жатыр. Бұл тапсырысты аламыз да шығып кете береміз. Көрдіңіздер ме? Осындай кафелердің алдында иттерге арналған осындай табақтар болады. Су құйып қояды ішіне. Көшеде кетіп барады, немесе клиент болып келіп жатса, жерден ішіп жүре береді. Адамдардан бөлек иттердің де жағдайын қарастырып қойған бұл жақта. Бұлар бізге уәде беріп тұр. 8 заказ жасасаң, $60 міндетті түрде сенің қалтаңа түседі деген сияқты. Егер қазір бір заказды бермей қойса, онда сол қалғаны өзімізде қалған, бізге разницасын жібермейді. Сондықтан да барынша бір заказды жасап қалу керек бізге.
Так, бензин құйып алайық. Бензиннің бағасы ең қымбаты 3,7 доллар, орташа бағасы 3,6, ең арзаны 3 доллар 5 цент. Чекін саламыз. Чекінді шығар дейді. Ол, бір минут өтіріңіз, дебит па, кредит па деп сұрап тұр. Иә, дебит дейміз. Сөйтемізде пароль жазамыз. Пароль қарап алыңыздар. 1, 2, 3, 4 болды. Құя беріңіздер деп тұр. Ана жерге қоямыз. Аны аламыз. Қандай бензин керек екен таңдаймыз. 87 таңдаймыз. 87 дегенге бізде Қазақстандағы дизель ма бірдеңе деп ойлап қалмаңыздар, бұл кәдімгі реклама деп әдетте осыны құяды көбісі. Енді білмеймін қандай айырмашылықтары бар. Тазаланған сондай мыналар ең қымбаттар сондай шығар, фильтрден өткен неше түрлі қоспалармен сондай. Бірақ ешқандай айырмашылығы жоқ, оның барлығын құйған мен кезінде. Бағалар айтпақшы ұмытып кеттім ғой. Литрі 3 доллар 5 цент емес, бұл галлон дейді. 1 галлон, 1 галлонда 3 литр 3,6 ма сондай болу керек. Қараңыздар, қазір галлон сыйып тұр. 6 галлон дейді. Бағасы 21 долларға шықты. Негізгі бонустардан бөлек, егерде бонусқа үлгермеген жағдайда, мысалға қазіргі мына 8 заказды жасап үлгермесек, бізге бар өзіміз тапқанымыз сол қалады. Мысалға қанша жасадық, 8-ге 7 жасап немесе 6 жасап үлгермей қалған жағдайда, сол уақытқа жасаған заказдарымыздың ақшасын ғана төлейді. Әрбір тапсырыс орташа есеппен 4-5 доллардың айналасында негізгі бағасы. Ол типс түспегенге дейінгі бағасы. Яғни типс дегеніміз ол шайпұл. Кейін келесі күні шайпұлдары түседі. Олар шамамен 2 доллар, 3 доллардың айналасында орташа есеппен. Бірақ кейде болады, тіпті 10 доллар, 20 доллар, 50 доллар тастайтын кездерде болады адамдардың. Сондықтан кейде типстар арқылы, кейде бір бонустар жасай алмай, үлгере алмай қалған кездері типстар ақшаңды көтеріп жіберуі мүмкін да. Ал достар, өкінішке орай бізге 8-ші тапсырысты берген жоқ. Бағана айтқанымдай барлығына дайын болу керек. Беруі де мүмкін, бермеуі де мүмкін деп айттым ғой. Сондықтан да жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Осы уақытқа дейін қанша тапсырыс жасадық. Дәл қазіргі сәтте енді 85 болып тұр. Бізге енді 105-ке дейін 20 тапсырыс керек. 20 тапсырыстың барлығын кешке дейін жасап үлгереміз деп ойлаймын. Так, бізде бұл 89-ші тапсырыс KFC. Біздің Қазақстанда KFC. Are you waiting for Postmates? No? 899. Пароль бізде 16. Решетка 16. Есік ашылады деген. Sorry, my brother ordered. Oh, really? Yeah, are you in Farsa? Bijan? Yeah, Bijan. Cool. Enjoy, man. Have a good day. Есін алдында бір жігіт темекі шегіп тұрған бағана. Сен күтіп тұрсың ба десем, жоқ, мен емес деді. Сосын бір кезде артымнан келіп менікі екен деп келіп тұрды. Енді бұлар көп жағдайда олай алдай бермейді. Келсе келіп, бірақ сонда да сақтықта қорлық жоқ. Атын кім деп сұрап алған жөн болады.
Жалпы бас аяғы 105 тапсырысқа дейін 15 заказ қалды. Оның 4-еуі бізде деп айтсақ болады. Қазір мына бір жерден бізге 4 тапсырыс түсті. Бір жерден 2-еуі дайын, 2-еуін күтіп отырмын. Кешкі сағат 5-тен бастап 9-ға дейін бағанағы таңғы бонус сияқты осы уақыт аралықтарында 5-тен 9-ға дейін жексенбі күндері мына жерде қазір жазылып тұр. 14 ба қанша? 14 заказ жасап үлгерсең, бағана енді таңертең үлгермей қалдық қой. Мына енді 5 пен 9 аралығында жасап үлгерсек, $90 табасың деп тұр. Осы уақыт аралығында 14 тапсырысты жасап үлгереміз бе, жоқ па? Ол әрине уақыттың еншісінде, бірақ қазір қолдан келгенінше барлығын жасаймыз. Сонда да қатты үміттенудің қажеті жоқ. Қолдан келгенше барлығын тырысып бағу керек. Так, 6-шы заказда әкеліп тастадым. Осындай коттедждерде тұрады америкалықтар. Мынандай. Негізі осы кісілер сияқты позитивпен қарау керек сияқты, меніңше коронавирустың айналасындағы жаңалықтарға тым олай асыра сілтеп, қатты жүрекке алып паниковать етудің қажеті жоқ, достар. Біз қазір 9-шы тапсырысты тастап, жоқ 8-ді тастап, біз 9-ға келе жатырмыз. 9-шы бізде Sweet Green деген сондай вегандарға арналған кафе сияқты келдік. Міне Sweet Green дәл алдына келіп тоқтаймыз. Осылай шығасың. Бағана көрсеткенімдей бір кафенің алдында көрсеттім ғой, осындай. Иттерге арналған сондай тостағандар су құйып қояды. Тек енді адамдар, әлбетте адамдарға бірінші кезекте жағдайлар жасалады ғой. Содан кейін жан-жануарлардың жағдайында жасап қойған. Кез келген кафеге кіресіз, көшеде кетіп бара жатып, су сұрасаңыз, кәдімгі қарапайым қара су бола ма десеңіз, сізге су құйып береді. Рози деген қызға келдік, 10-шы заказ, пицца. Жаңа осы тапсырысты алып келе жатқан кезде жолдан 12 мен 13-ші тапсырысты берді. Енді сол екеуін алып кету керек. Әзірге көлікте 11-ші тапсырыста көлікте жатыр. Қазір мұна екеуін алып кетеміз де. Сонымен бізде ар жағында 14-ке бір тапсырыс қана қалады. Сөйтіп, бүгінгі жұмыс күнін бітіреміз. Қанша шықты, қалай болды, көретін боламыз. Свет жоқ. Ал, достар, қараңыздар. 13 кешкі бонустың әлгі $90
соңғы тапсырысын алып келе жатырмын, сәл қалды үйіне жетуге. Одан кейін ең соңғы бағанағы ең маңызды 105 бонустың бітіруге бір заказ, осыдан кейін тағы да бір ең соңғы заказ бар. Соны бітіреміз, болды. Ал достар, бүгіндікке жұмыс күні осымен тамам. Жаңағы 105-ші тапсырысты беріп кеттім. Сонымен бізге айырмасын тастады, $152 тастады. Оны қазір мен сіздерге көрсетем. Мен қазір көрсетейін. Мына жерден бағанағы кешкі бонус 5 пен 9 аралығындағы 14 көрсеттім ғой сіздерге. 14 deliveries жасадық. Оның айырмашылығы бізге $90-дың қанша $50 берді. Өзіміз $40 жасасақ, үстінен $50 қосып берді. Енді екіншісі негізгі апталық, жаңағы пятницадан бастап вторникке дейін жасау керек тапсырыстардың айырмашылығы бізге жаңа $152 үстінен лақтырды. Енді қараңыздар, таңертең бізде 530-дай ма, 540-дай ма доллар болды. Мен есімде жоқ нақтысы. Енді қараңыздар, қанша болғаны бүгіндікке таңертеңнен кешке дейін үстінен қосылғаны. $877.30. Енді бұл жерде бізге ертең тағы да, мен досыма хабарласып сұрадым, тағы да осы нақты сомама бізге шығатын десем, жоқ, ертең тағы да $50-60 типс түсу керек дейді, яғни шайпул. Одан да көп түсуі мүмкін екен. Шамамен негізі орташа есеппен $50-60 түседі, бірақ кей жағдайларда $100-150 дейін кетіп қалатын кездер болады екен. Сонда үстіне қосып қарасаңыздар, жайды орташа есептегі $50-60 деп алатын болсақ, 877-ге қоссаңыздар, арғарай өздеріңіз есептей беріңіздер, 900-ден асып кетеді, 940-950-ге дейін де кетіп қалуы мүмкін. Өздеріңіз барлығын көрдіңіздер, маған көптеген адамдар хабарласқан болатын, қандай қазақтар не істейді, не жұмыс істейді, қалай, немен айналысады деген сияқты. Енді бұл жұмыс әкетіп бара жатқан, бір алып бара жатқан ешқандай қиындығы жоқ. Бұны айтып отырмын ғой, бағана тіпті мектеп оқушысы да жасай алады деген сияқты. $900 ешкімге артық етпейді деп ойлаймын. Енді демалыс, егер негізгі жұмыс ретінде қарастыратын болсаңыз, кәдімгідей 6 күн немесе 7 күн істеп күнделікті шығатын болсаңыз, онда $900-дан ол әрине асып түседі. $1000-дан шамамен $1500 дейін апаруға болады деп айтып жатыр. Енді нақты олай жұмыс жасау енді қиындыққа соғатын шығар, бірақ сенуге болатын сияқты. Өйткені 3 күннің ішінде $900 тапқан кезде ар жағында 4 күн жасайтын болсаң, неге таппасқа да. Ал достар, бүгіндікке осы видеоны аяқтаймын. Сағат кешкі 9-дан 5 кетіпті. Видео барлықтарыңызға ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде достарыңызбен, таныстарыңызбен бөлісе жүріңіздер, арнаның дамуына атсалысыңыздар. Пікірлеріңізді де жазуды ұмытпаңыздар. Ал жаңадан келіп жатқан көрермендер болса, міндетті түрде арнаға жазылыңыздар. Себебі бұл арнада Америка жайлы, Американың тыныс тіршілігі жайлы көптеген әлде видеолар болады. Барлықтарыңызға көріп тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.